21-ші ғасырда адамзатқа төнген қатердің басы экстремизм мен терроризм. Қазір бала тұрмақ үлкендердің өзі содырлардың арбауына түсіп жатыр. Әлемдік қауымдастыққа бұрын соңды болмаған қауіп туғызған ланкесті ұйымдардың әрекетіне Біріккен ұлттар ұйымы да алаңдаулы. Пәкістанда ланкестер лаңына қарсы шеру өтті. Оған жергілікті тұрғындардан бөлек тәртіп сақшылары да қатысты. Қолға плакат ұстап, ұрандатқан азаматтар жуырда мешітте болған террорлық шабуылға кінәлілерді жазалауды талап етті. AFP агенттігінің мәліметіне сәйкес, қазір осы іс бойынша 23 адам қамауға алынған. Естеріңізде болса, 30 қаңтар күні Пәкістанның Пешавар қаласындағы мешітте жойқын жарылыс болып, 100 адам опат болған еді. Тағы 100-ге жуығы жарақат алды. Осыған байланысты ел премьер-министрі кінәлілерге қатаң шара қолданылатын мәлімдеді. Ал Венада террорлық шабылғы қолға апс еткендерге сот үкімі шықты. Екі адам өмір бойына бас постандығынан айырыл. Тағы 4 қылмыскер 2 жылдан 20 жылға дейін түрмеге қамалды. Десе де қарсы тарап сот шешіміне наразылық білдіріп, істі қайта қарауға өтінім беретін мәлімдеп отыр. Еске салайын, осыдан 2 жыл бұрын Вена орталығында 20 жастағы Австрия азаматы адамдарға оқ атқан еді. Салдарынан 4 адам көз жұмды, 23 тұрғын жараланды. Кейін бұл шабуылға жауапкершілікті Қазақстанда тыйым салынған Даиш тобы өз мойнына алды. Шотландияда 15 жасқа дейінгі балалардың 3-тен 1-і экстремизмнің ықпалына түседі. Бұл соңғы 2 жылда жүргізілген терроризмге қарсы күрес бағдарламасының қорытындысы. Оған сәйкес, осы уақыт аралығында ел аумағында террористік ұйымдарға қатысы бар 91 адам анықталған. Дені ер азаматтар, 3-тен 1-і 15 пен 20 жас аралығындағы жеткіншектер.